ИП 9 ай жұмыс істеп тұр, наличка 1,5 миллион бар, шот ашсам, қандай программамен алуға болады дейді. Сәлеметсіз бе! Біріншіден, ИП-ның жұмыс істегеніне бір жыл болу керек. Екіншіден, 1,5 миллион бар дейсіз. Мына ақшаңызбен тек қана сізге жасыл ипотека ұсынуға болады, өйткені 15 миллион үйіне 20% алғашқы жарна, ол 3 миллионды құрайды. Сондықтан мына 1,5 миллионмен үй алуыңызға мүмкіндік бар ма, жоқ па, мен үлкен күмәндамын. Сондықтан 50 де 50-мен алу үшін алғашқы жарна 50% болу керек, жасыл ипотекамен алу үшін алғашқы жарна 20% болу керек, 30 да 70-пен алу үшін алғашқы жарна 30 да 70, 30% болу керек. Жасыл ипотекамен және 30 да 70-пен тек қана салынып жатқан үйлерден алуыңызға болады, ал екінші нарықтан 50% болу керек.